Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгін біз сіздермен 10 сынып информатика пәнінен дизайн теориясы бөлімі бойынша сайт дизайнын әзірлеу тақырыбын бастаймыз. Сендер веб дизайнды жобалауды оқып үйренесіңдер. Алдымен веб-сайт не екеніне тоқталып кетсек. Веб-сайт бұл логикалық өзара байланысты программалық қамтамасыз ету және ақпарат пен медиа құралдарының жиынтығы болып табылады. Сайт жасау процесі негізгі 3 кезеңге бөлінеді. Бірінші кезең бұл жобалау кезеңі, екінші дизайн кезеңі, одан кейін соңғы кезең өңдеу, яғни беттеу кезеңі. Бірінші жобалау кезеңі бұл біздің мақсатымыз қандай, мақсатымызды қалай жүзеге асырамыз, сайт қалай жұмыс істейді деген сұрақтарға жауап беретін веб-сайт құрудағы негізгі қадам болып табылады. Техникалық тапсырманы құру. Веб-сайт дизайн жобалаудың техникалық тапсырмаларында келесі мәселелер жиі қарастырылады. Көркемдік және техникалық орындау саласындағы тапсырыс берушінің тілектері, дизайны ұнаған сайттардың тізімі, сайт пен қаріпті әзірлеуде қолданылатын түстердің гаммасы, әзірлеу барысында қолдануға болатын фирмалық стильдің элементтері, қордың құрылымы, яғни беттер саны, реті, ауысулар және өзара байланыстар. Одан кейін программалық скрипттердің болуы және соңғысы қордың келешекте даму перспективасы және кеңеюі. Сайттың құрылымын жасау. Веб-сайттың құрылымы осы сайттың бөлімдерінен тұрады. Оған сәйкес навигация менюі құрылады және жобаның дизайны жасалады. Веб-беттің негізгі элементтеріне тоқталсақ. Бірінші элемент – логотип. Бұл жобаның мәтіндік немесе графикалық компоненті. Ол жобаны басқалардан ерекшелендіріп тұрады. Екінші элемент – навигация. Ол навигациялық жолда сайттың негізгі бөлімдеріне сілтемелер бар. Одан кейін мазмұны. Веб-беттің негізгі құрамдас бөлігі болып табылады. Беттің дизайн жасауда басым рөл атқарады. Сондықтан мәтін мен графикаға қарағанда үлкен кеңістікті алады. Соңғы элемент төменгі деректеме, футер. Байланыс пен нақты деректерге және сайттың негізгі бөлімдеріне жасалған сілтемелер туралы ақпараттарды қамтиды. Сайттың макетін дайындау. Жобаның құрылымы туралы шешім қабылданғаннан кейін жобаның макетін жасауға болады. Құрметті оқушылар, есте сақтаңдар. Сайттың макеті болашақ сайттың графикалық видеосы. Веб-беттердің орналасуының ең көп таралған 4 түрі бар. Бірінші, сол жақ бағандағы навигация. Екінші, оң жақ бағандағы навигация. Және үшінші, үш бағандағы навигация, соңғы көлденең навигация. Веб-сайт жасауда қолданылатын терминдермен танысатын болсақ. Хедер. Бұл ағылшынның хидер, сайттың тақырыбы немесе тақырыпшасы сөзінен алынған. Беттің жоғарғы бөлімінде орналасады. Ол жерде сайттың тақырыбы мен логотипін көрсетеді. Екінші, сайттың негізгі бөлімі, негізгі контент бөлігі. Бұл блокта сайттың барлық мәтіндік, графикалық, аудио және видео контенті, баннерлер орналастырылады. Одан кейін сайдинг. Бұл мәзір орналастырылатын сайттың бүйірлік бағаны және ол сайттың барлық беттерінде өзгермейді. Және соңғы футер. Бұл сайттың авторлары мен жарнамалық сілтемелер туралы мәліметтерді орналастыруға болатын ең төменгі блок. Сайттың дизайн макетінің графикалық редактор құралы арқылы әзірлеуге болады екен. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз бойынша мына тапсырманы бірге орындайық. Мына жерде сөздер, яғни веб-сайт, сайт жасау процесі, сайттың макеті, хедер және навигация берілген. Осы жерде мына оң жақ бағандағы анықтаманың қайсысы сәйкес келеді, осына сәйкестендірейікші. Ең алдымен веб-сайт. Әрине, веб-сайт бұл логикалық өзара байланысты программалық қамтамасыз ету және ақпарат пен медиа құралдарының жиынтығы. Сайт жасау процесі. Дұрыс айтасыздар, бұл жобалау, дизайн және өңдеу. Ал сайттың макеті әрине
болашақ сайттың графикалық видеосы болып табылады екен. Ал хедер дегеніміз не? Хедер бұл сайттың тақырыбы. Ал навигациялық жолда сайттың негізгі бөлімдеріне сілтемелер бар. Құрметті оқушылар, сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.